Негізі видеоны көрсеңіздер, если көрсетуге реально болатын болса, қаз өздеріңіз көрсеңіздер, түсінесіздер, мен кет қалмай тұрам. Ерхан, сен қазір мына жерде өтірік айтып тұрсың, сен сөзіне вообще сенімсіз. Мен не зря айтып кеттім, клубтың әңгімесі, енді қарандар міне бет пердесін ашып беріп атырмын ба? Ашып беріп атырмын. Ой, блин, Баян, өзіне очко шығармай қойшы, пожалуйста, сен өзің ол жерде болмадың ба? Түсінбейсің да ситуация қандай болып тұрған? Ол жерде мен қарасам, Ерса, сіз кетуге әрекет жасап жатқан жоқсыз, сіз күліп тұрсыз, сіз өте ризасыз. Енді жыр болған видео көрейік барлығымыз. Тағы бір мәрте қоссаңыздар, мұқият көріп алайық. Диана ханым, ау? Айттым ғой, мынау жігіт что-то не то депсі. Ана қыз айтамын да, көтеріп алған ғой кәдімгі. Стенаға жабыстырып қойған. Бұған өзіне ұнайдайдым осы қызға бағынышты болып жүргенше. Жақында біздің Ақботада өстіп, байқа Ақбота. Жоқ, Диана ханым, мен ойлаймын да, Ерса, қарашы, объективно айтқанда, сен осы жобада жұмыс жасадың осыған дейін, дұрыс па? Және сен білесің, правила қандай екенін, біздің нелерді білесің да, что к чему деген сияқты. Неге осының барлығын біле тұра, новый қатысушы болып келіп, неге ондай іс-әрекетке бардың? Сен вообще на что-то ссылался деген сияқты, ой-ой, шығармайды деп ойладың ба, немесе әдейі істедің ба, мен кішкене осы арқылы хайп жасайын деген сияқты ойым болды ма, мен түсінбей отырмын. Және осы видеоны жолдаған жан бір-бірін негізі танымайды деп жазып жіберген екен.